Компот қайнату процесі. Кастрюльді қоямыз. Мерный стаканмен 1 литр ғып өлшейсіздер. Міне су құйып аласыздар, фильтрдің суын, таза суды. Алып, осындай мерный стаканмен 5 литр су құясыздар. Осылай мерный стаканмен өлшеп 5 литр суды құйып аласыздар. Міне неге 5 литр деп жатсыздар? Мен сіздерге 5 литрлік компоттың рецебін көрсетемін. Ары қарай сіздер калькуляциямен көбейтіп қоса бересіздер. Қосатын ингредиенттерді. Содан кейін кімде қандай газ қосасыздар, максимальный градусқа қой. Суға қайнағанша алма қағымызды өлшеп жуып аламыз. Осындай таразыға қоямыз. Ыдысыңызды бірінші өлшеп алыңыз, қанша грамм екен. 500 грамм алма қақ саламыз. 500 грамм алма қағыңызды тазалап жуып аласыз 3 рет. Жуып алған алма қағымызды таза қайнаған суға саламыз. Салғаннан кейін қақпағын жабасыз, 10 минутқа қайнатасыз. 10 минут қайнап болған соң 400 грамм қант саламыз. Осылай есеге өлшеп. Қантты салып болғаннан кейін араластырып шығасыздар. Қант түбіне тұрып қалмау керек. Сосын болғаннан кейін бетін жабасыздар. Не осындай болып, үлкен-үлкен болып шығу керек. Бетін жабасыздар да газды өшіріп, суытуға қойып қоясыздар. Су керек бұл. Бетін ашып қойып қоясыздар. Суыған компотты ішіндегі алма қақтарын сүзіп алып тастайсыздар. Бұл керек емес. Алма қақтан тазартып алғаннан кейін осындай ситаның бетіне мынандай маринді қоясыздар. Түбіндегі түрлі қоқыстар өтіп кетпес үшін. Ситадан өткізгеннен кейін өлшеп 1 литр су құясыздар. 5 литрге 1 литр. Сосын жақсылап араластырып аласыздар. Дайын компоттың дәмін көресіздер де, бутылкаға құя бересіздер. Енді крышка жабу процесіне көшеміз. Крышканы аласыздар, осылай үстінен басасыздар. Осылай айландырып қарап шығыңыздар. Крышка дұрыс түсу керек, қисық болмау керек. Сосын астынан осылай ұстап тұрып, крышканы қайта ашасыздар. Мынаның ішіндегі ауаны толық шығару керексіздер. Бүйтіп көтерілген кезде ауа шығу керек. Мынаның ішінде ауа қалып кететін болса, сіздің компотыңыз тез бұзылып кетеді. Технологиясы осы. Сосын оны қысып тұрып, міне крышканы бұрайсыз. Сол кезде осындай чық еткен дауыс шығу керек. Крышка жабылды деген сөз. Міне ақпау керек. Сосын мына бутылка мынандай бос болып тұру керек. Қатты болмау керек, ішінде ауа қалмау керек. Енді 0,3 бутылканың қалай жабу, тура осылай жабасыздар. Сіздерге түсінікті болу үшін көрсетейін. Үстінен қысасыздар. Ауаны шығарасыздар, міне крышканы қайта ашасыздар, ауа шығу керек. Компот өйстіп көтеріп тұрасыздар. Сосын қатты бұрайсыздар, міне. Сол кезде шық еткен дауыс шығады. Бүйтіп көресіздер, міне жабық, толықтай. Бос болу керек бутылка. Енді сыртына наклейка жапсыру процесі. Міне наклейкаларды қайшымен өйстіп кесіп дайындап аласыздар. 500-ге 500, 300-ге 300 жапсырасыз. Енді наклейка жапсыру, сыртына этикетка жапсыру процесі. 500-ге 500, 300-ге 300 жапсырасыздар. Міне осылай ашасыздар наклейканы. Тура ортасына емес, кішкене жоғары қарай әдемі қылып қарайсыздар ғой. Визуально әдемі болу үшін осылай жапсырасыз. Қолыңызбен осылай жүргізіп шығасыз домалақты. Міне алдына осылай жапсырасыз, сосын айландырасыз артын. Міне ашасыз осыны артын. Мынау артына кететін. Артына міне астыңғы жағына жапсырасыз. Осылай жүргізесіз. Этикетканы жапсырып болғаннан кейін мынандай датер аппаратпен артына датасын қоясыз. Міне былай басасыз. Шығарылған күні деп тұрып, сол жерге мына тура дәлдеп осылай басасыз. Қай күні дайындадыңыз, сосын сол күннің датасын қоясыз.